бір адамнан ақша алып қайтарам деп оны қайтармай қойсаң, оны Құдай кешіре алмайды. Сен тіпті 10 рет қажыға барып кел, оны Құдай кешірмейді. Өйткені сен адамның ақысы бар исламда. Сен ол адамның ақысына кіріп кеттің. Сен ең бірінші ол адаммен есептесесің, ризасын аласың, содан кейін Құдайдан кешірім сұрайсың. Ол Құдай тағаланың әділеттілігі. Әйтпесе, мен қате жасап қойдым, біреуді ренжіттім, Құдайдан кешірім сұрайын, қажыға барып келейін. Құдай кешірмейді оны. Сен адамды ренжіттің ба, адамның ақысына кірдің ба, сол адамнан кешірім сұрайсың, сол адамның ақысын өтейсің, содан кейін Құдай сені кешіреді. Адамның ақысы бұл. Мына аятта да соны айтып тұр. Сендер бір-бірлеріңмен қарым-қатынас жасаған кезде осындай нәрселерге абайлаңдар дейді. Иман. Ең маңызды нәрсе иман. Иманның 70 бірдеңе дәрежесі бар дейді. Ең кішкентай имандылықтың дәрежесі жолда жатқан басқа адамдарға кедергі болатын нәрсені жолдан алып тастау дейді. Бұның намазбен, оразамен, зекет, қажылықпен ешқандай қатысы жоқ. Ол сенің имандылығыңды көрсетеді. Жолда келе жатсың, біреуге кедергі болатын бір нәрсе құлап жатыр, сен тұрғызып кет, бұл сенің имандылығыңды көрсетеді. Қоқысты жинап кет. Иә. Мен Еуропада бір университетте естідім, университет есімде жоқ. Ол университет кез келген адамды қабылдамайды екен. Тіпті тесті деп айтайық, қазіргі тестті ең жоғары бал алған, қызыл аттестатпен мектепті бітірген, ол университеттің қаражатында төлейтін жағдайы бар, семьядан шыққан, отбасынан. Сондай адамдар барады екен, түсе алмай қалады екен. Сосын адамдар зерттейді екен, бұл университеттің сондай-ақ несі бар бұның деп. Сөйтсе, ол университеттің коридорында, ана экзаменге кіретін бөлмеге дейін бірнеше камера тұр екен. Сол бала коридордан жүріп бартқан кезде жарда картина ілулі тұрады екен. Картина қисық тұрады екен. Ол комиссия соны қарайды екен. Мына бала келе жатыр, ана картина